Атырау қаласының нөмірі 2-ші сотында ірі көлемде пара алды деген айыппен Бақытгүл Хаменова мен Ақылбек Рысқалиевтің ісі қаралды. Атырау облысы әкімінің бұрынғы орынбасары Бақытгүл Хаменова өзіне тағылған айыпты мойындамайтынын мәлімдеді. Бұл туралы экс-шенеунік ханым сот барысында айтты. Никаких денег от Рысқалиева и Адамова не требовала и незаконных поручений Рысқалиева не давала. Ал Атырау облысы мәдениет, мұрағаттар және құжаттама басқармасының бұрынғы басшысы Ақылбек Рысқалиев мен таза делдалдық қызмет атқардым деп мәлімдеді. Сонымен қатар прокурордың мәліметінше Рысқалиев өзінің қылмыстық ісін мойындап, бірігіп жұмыс жасауға келісіп, Хаменоваға қатысты істің анық ашылуы үшін бүкпесіз бар шындықты айтатынын жеткізген. Мен бұл жерде пара беруші адам мен параны алушы Хаменованың арасында таптаза делдалдық қызмет атқарғанында қаперіңізге беремін. Рахмет. Балықту жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Өміртай Адамов пара бергенін мойындады. Хаменованың қорғаушысы айыпталушыны үйқамаққа жіберуін сұраған. Прокурор болса қарсылығын танытты. Еске салсақ, 2021 жылдың 22 желтоқсанынан бері Хаменова тергеу изоляторында қамауда отыр. Ол 10 желтоқсанда 145 миллион теңгеге абайға ескерткіш дайындап, орнату бойынша мемлекеттік сатып алу келісімшартын жасасу үшін жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшысынан 4,5 миллион теңге мөлшерінде пара алды деген күдікпен ұсталды. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, ПДК Қаргекі, Атыраудан.